Қазақ телевизиясының тарихында тұңғыш рет біздің саяхатшылар жер шарын кемемен айналып шығады. Олар 4 айдың ішінде 100 мың шақырымнан астам қашықтықты артқа тастап, барлық континенттерді аралайды. Әлемнің 40-тан аса мемлекетінің 100-ден астам қаласында болады. Салам, Казахстан! Данияр Орал, 28 жаста, журналист. Бос уақытында кітап оқығанды және спортпен айналысқанды ұнатады. Дүние жүзін аралау оның бала кезгі арманы. Біз саяхаттаған кеме Куин Элизабет деп аталды. Оның үлкендігі сондай, шамамен бір футбол стадионының алаңындай болады енді. Ал биіктігі 15 қабат. Сапар Ысқақов, 73 жаста, мамандығы инженер құрылысшы. Екі мәрте жыл адамы атағының егері, меценат және өнер жанашыры. Саяхаттауды өткен ғасырдың 60-шы жылдары бастаған. Осы уақытқа шейін мен 101 елде болдым. Бірақ осы жолғы біздің саяхатымыз бұрынған кішкене өзгешерек. Қазір біз жүрген мемлекет сарапшылардың пікірінше небәрі 15-20 жылдан кейін әлемнің нөмірі бірінші экономикасын айналады. Қазірдің өзінде бұл ел әлемнің нөмірі бірінші экономикасы саналатын Америка Құрама Штаттарының өзін асырап отыр десек, артық айтқандық болмас. Қай ел туралы айтып отқанымызды іштеріңіз сезіп отқан болар. Бұл Қытай. Ал қазір біз Шанхай қаласының қақ ортасындамыз. Біздің саяхатымыз да осы жерден басталады. Шанхай туралы біз не білеміз? Көптеген тілдерде Шанхай сөзі бірнеше мағынаны білдіреді. Құмырсқаның илеуі. Миллиондаған тағдырлар. Және берекетсіз өмір. Біздің жігіттердің Қытайдағы саяхаты тап осы шаһардан басталады. Жылдық тарихы бар Айдахар елі. Бұл мемлекет пен әлемнің 14 елі шекаралас жатыр. Олар қағаз бен компасты, оқ пен ақша банкнотын ойлап тапты. Бұл елде 3240 телеарна бар. Олар шайды 1800 жылдан бері ішіп келеді. Тур де Хабар Қытай Халық Республикасына саяхат жасай. Өмірдің жарқын сәттерін қалт жіберме. Тур де Хабар. Өздеріңіз білесіздер, Шанхай өте үлкен қала. Мұнда 20 миллионның үстінде халық тұрады. Шамамен порттан Шанхай қаласының орталығына дейін 35 шақырым екен, қазір бізде ол жерде Қазақстанның Шанхай қаласындағы консулдығының өкілдері мен жергілікті қазақ студенттері күтуде. Бұл
Қытайдағы ең үлкен қала. Осыдан 20 жыл бұрын Шанхай елдегі қарапайым шахар еді. Ал қазір құмырсқаның илеуі іспетті. Күнгөріс қамы ғой, орталық көшелерде ұсақ түйек заттарды сатқан қытайлардан аяқ алып жүре алмайсың. Жасанды сағаттар, жаңағы Rolex сияқты көптеген жаңағы танымал маркалардың көшірмелерін тағысын тағы, мысалы, телефондар сату мүмкін. Енді ақша табудың қамығы. Қытайлықтардың шығармайтыны жоқ. Бұл пікірмен келісесіздер деп ойлаймын. Мысалы, кішкентай баланың мына киімі, әрі еден жуат. Мына шәлке мен қоқым жинайды. Кеспе жегенде арнайы суытатын желдеткіште бар. Немесе аяқ киімге арналған дөңгелек. Шанхай қаласын дәл біздің Астанадағы сияқты Есіл өзені іспеттес, мынау Хуанпу өзені сол жағалау және оң жағалауға бөліп жатыр. Сол жағалау бұл Шанхайдың әкімшілік қаржы орталығы деуге болады, ал оң жағалауында көбінесе тарихи нысандар орналасқан тұрғын үйлер шоғырланған. Өздеріңіз көріп тұрсыздар ғой, осыдан 150 жыл бұрын балықшылар ауылы болған Шанхай қазір осындай керемет зәулім шаһарға айналған. Қытайлықтар еңбек қор, жапондықтар да сондай. Бізде кішкене жалқаулық бар. Өйткені біз табиғаттың өндірісін пайдаланып та, біз қолмен еңбектенбей-ақ өзіміз өзі асырылуға мүмкіндігіміз болды. Мысалы, жердің байлығы, мал ұстау, енді малды бағу оғана, ал басқа іштеме біз өндірмей-ақ сол малдың етімен, жүнімен күнкөруге болатын болды. Ал ондай жерлері аз, малдар аз, жерлер олар барды жерді өңдеді. XIX ғасырдың ортасынан 1930 жылға дейін шамамен Шанхай қаласы ағылшындардың иелігінде болған. Дәл сол ағылшындар билеп тұрған кезде олар мына ғимаратта отырған. Енді біздің тілмен айтқан кезде әкімдік болған ғой, ал 1930 жылы Шанхайды жапондықтар оккупациялайды. Сол сәттен бастап мұндағы отырған америкалықтар, ресейлік диаспоралар, француздар, басқа елдің өкілдері осы жерде шоғырланған. Бәрі көше бастайды. Егер Шанхай үлкен организм болса, Нанкин Роуд оның негізгі тамыры. Бұл 6 шақырымға созылған сауда-саттық дүкендері, шек жоқ сұлулық салондары. Туристер бір дүкеннен бір дүкенге кіріп шығып жатыр. Шанхайдың тағы бір ерекшелігі мына бұқаның мүсіні. Өздеріңіз білесіздер, бұл Нью-Йорктың, яғни Уолл-стриттің басты символы. Неге бұл Шанхайда орналасқан? Енді бұл шаһар оңтүстік Шығыс Азияның басты қаржы орталығы ғой. Демек енді мұндай бұқа өзі екі ақ жерде бар. Америка Құрама Штаттарында және Қытайда. Демек біз Америкадан еш кем емеспіз деген мағына ғой бұл. Айтпақшы, Қытайда түскен суреттеріңізді әлеуметтік желіге жібере алмайсыз. Бұл елде Facebook, Twitter, Wikipedia, Google, YouTube сайттары жабылған, ал BBC арнасы көрсетілмейді. Бұл қоғам арасында әйгілі Қытай әлеуметтік қорғаны болып тарап кетті. Коммунистік партияның саясаты осындай. Шетелдіктер ең көп жүретін Қытайдың қаласы ол Шанхай. Мұнда бизнесмендер, акционерлер, миллионерлер, миллиардерлер бәрі осында. Қытайлықтар өздері айтады екен, елдің ең бай адамы да, ең кедей адамы да Шанхайда тұрады деп. Шынымен де бұл Шанхай бір үлкен офис сияқты. Кім
қай есікке кіріп, қай адамға жолығу керек екенін ең бастысы соны білу керек. Егер де бұл қалада жақсы тірлік жасасаң, жақсы бизнесің болса, ақшаны да күреп табасың. Егер де әрине қолыңнан ештеме келмесе, кедей өмір сүресің. Бұл жігіттер Қытайда білім алып жүрген қазақ жастары. Ойлары ұшқыр азаматтар күншығыс елінің тарихын, мәдениетін жақсы біледі. Экономика жағын Дэнсёпин көтерген дейді. Халықтың рухын, не жаңа коммунистік идеяны көтерген Мао Цзэдун. Мао Цзэдун. Сол үшін Мао Цзэдунды жаңа үлгі тұтып, олар жаңа культ личности дейді ғой, сөйтіп нетеді. Керемет. Дэн Сяопиннің жаңа мықты істеген несі, саясаты, өзі билікке келседе, оны Мао Цзэдун оның алдында екі рет репрессияға жібереді. Соған қарамастан ол өзі билікке келген кезде сол Мао Цзэдунның несін жаңа культті алып тастамай, соны қалдырып, Мао Цзэдун бізді халықтың рухын көтерді деп соны насихат жүргізген өзі. А Мао Цзэдун жаңағы Дэн Сяопиннің өзін түрмеге қамаса да сөйтіп құрметтеген ғой, иә? Өзінің жаңағы әйел мықты болған ғой. Бұларда енді бұл жақта ондай бар. Әйел жағы қатты басым келеді. Сөйтіп әйел мықты болған Мао Цзэдун. Мао Цзэдун өзі Дэн Сяопин ұнатса да әйелін ұнатпаған. Сөйтіп қазіргі осы негізі оны шетелдік біздің Қазақстаннан басқа жақта ондай нәрсені оқи алмайсыз. Біз өйткені Қытайдың ішіндегі кітаптарын оқимыз ғой. Сол жерде сөйтіп жазылған. Сол әйелі мықты болған бүкіл биліктің көбісі сол әйелі жүргізген. Сосын кейін менің білуімше жаңағы қытайлар амандасқан кезде қалай амандасады? Ничифанлама дейді. Ничифанлама деген сол тамақ ішті. Тамақ жедің бе деген сөз, иә? Ол неге олай? Аштықтың несінен. Кезінде өйткені жаңа халықтың бәрі аштыққа ұшырағаннан кейін. Мао Цзэдунның кезінде. Мао Цзэдунның кезінде аштыққа ұшырағаннан кейін жаңағы Мао Цзэдун билігін жаңағы саясатын аяғына таман аяқталатын кезінде жаңағы кішкене қателіктер көп жіберген деп айтады қазіргі халықтар. Сол кезде халық өте аш болғаннан кейін ничифанлама деп сұраған. Ничифанама. Иә, тамақ жедің бе? Тамақ жедім ба деген сияқты. Тамақ жедім десең, ол бізде керемет деген сияқты. Сосын бізде ас болсын десе, оларда мамаңчы дейді. Мамаңчы деген сөзі жай-жай же деген сөз, асықпай же деген. Сен асықпай жесең, жағдайың жақсы деген сөз. Өйткені тамағын ішкің тартып алады деп қорықпайсың. Аштық кезде жаңа бір-бірін. Бірақ бұлар тез-тез жейді ғой? Иә, тез-тез жейді. Әлімге шейін сол қалыптасып қалған тез-тез жейді. Өйткені кезінде жаңа тез жемесең, біреу тартып кетеді, асқа болады. Жан жағына қорқып жана жалтақтап жейді. А бізде ол қазақтар асықпай отырып алып, етті асып сап жатып жейді ғой. Бұларда енді ондай жоқ. Біздің қазақтың шетелде оқып жүрген қазақ студенттер айтады. Америкалықтардың өздері дейді, білімге немқұрайлы қарайды. Ал қытайлар дейді шетелден келген. Олардың білімпаздығы дейді, жаңағы кітапханадан шықпайды дейді. Сондықтан да Қытайда адами капитал бүгінгі таңда өте жоғары деңгейде дамып келе жатыр. Ол жақта жұмысқа кешігу деген түсінік жоқ екен. Неге десеңіз, бір жұмысқа 20-30 100 адам кезекте тұрады. Сіз сәл бір нәрсені дұрыс істемедіңіз ба, басшылыққа ұнамадыңыз ба, онда сізбен тез арада қошасыз. Қытайда көшеде өте абай болу керек. Бұлар жаяу жүргіншілерді жібермейді. Өздері айтады екен, егер де жаяу жүргіншілердің бәрін жүргізетін болсақ, қалада көліктің жүруі мүмкін емес деп. Қытайға жылына шетелден 60 миллионға жуық турист келеді екен. Және одан түскен пайда шамамен 40 миллиард доллар. Ойлап көріңіз. Екі жылы дәл осы біз жүрген Шанхай қаласында бүткіл біз қазақ жақсы білетін экспо көрмесі өткен. Ең бір тамаша есте қалар нәрсе, бұл экспоның тақырыбы тамаша қала, тамаша өмір деп аталады. Енді мұны экспо туралы, экспоның бас ғимараты туралы менен артық тек Олжас қана айтып бере алады деп ойлаймын. Олжас Сүлеймен біздің қазақтың ақиық жазушысының аттасы. Олжас қазір бізге осы экспо орталығы, экспо алаңында біздің және сіздің гидіңіз болады. Олжас,
өздеріңіз көріп тұрғандай, осы жерде 2010 жылы Шанхайда өткен экспо көрмесі өткен. Мына жерлерде көп-көп павильондар болған, ол қазіргі кезде өкінішке орай орындарында жоқ. Орында қалған мынау Қытайдың ең басты павильоны, туларын өздері қызыл түсті болғаны кейін, және де өздерінің мәдениеттеріне қызыл түсті өте қатты жанағы құрметтейді. Жаңа тойларында бүкіл жерде қызыл түсті көп болуына тырысады. Өздеріңіз байқағанда Қытайдың жаңағы стилистикасымен салынған ғимарат. Бұл ұлттық нақышпен дейсің. Иә, ұлттық нақышпен салынған. Сосын тағы бір несі, көп физикалық заңға қарсы келетін болғаны кейін, көп инженерлер, Қытайдың инженерлері бұны салынатын кезде қарсы болған. Оған қарамастан жаңағы Қытай өзінің имиджін көтеру үшін осындай... Бәрібір осы қадамға барды дейсің ғой? Иә, осы қадамға барған. Болашақта Қазақстанда саған осындай ғимарат салды десе, салып бере аласың ба? Енді біраз тәжірибе алып, салып бере аламын деп ойлаймын. Ой, Азамат. Экспоның Қытай елі үшін қандай пайдасы тиді деген сұрақты Данияр Шанхай академиясының профессорына қойды. Ну, конечно, это мы первые. Экспо көрмесі Қытай елінде, соның ішінде Шанхай қаласында өткенін білеміз. Сол шара шаһарға не берді? Алдымен бұл өте жаңа инфрақұрылым. Шаһардың сәулет өнеріне жаңадан ғимараттар енді. Шетелден адам көп келді. Біз оларға барлық жағдайды қарастырдық. Метродан бастап қоғамдық көліктер, әуежай, ойын-сауық орталықтарында сервистік қызметті көтердік. Жиырма бірінші ғасырдың қаласы деп айтуға болады Шанхайды. Сол біздің алдымызда ғана экспо өткен, соны барып қарадық, бірақ маған ұшақ павильон қалыпты бұрынғы эксподан, басқасын түгел алған. Бізде енді мынау экспоны өткізген деп отырмыз, мұнда күллі салынған осы павильондардың бәрі де қалуға тиісті. Өзі не нәрсе көп болған сайын қадыр кете бастайды ғой. Асқар таудың қасында жүрсеңіз, оның биіктігін сезбейміз демекші. Бізде экспо туралы басылымдарда, газеттерде, телеарналарда, барлық бұқаралық ақпарат құралдарында көп айтылған сонша, халық әбден мезі болған сияқты. Шын мәнісінде экспо деген бұл әлемдік деңгейдегі олимпиада ойындары сияқты үлкен шара. Мысалы, біз әр қайсымыз ұшатын көлік ойлап таппасақ та, ертең елге келген туристердің жүзіне күліп қарап, оларға дұрыс бағыт-бағдар жол сілтеп, үйімізге шақырып қолымыздан келгенше, сондай осы шараға тіпті жай ғана түсіністікпен қараудың өзі біздің бір қосқан үлесіміз деп айтуға болады. Шын мәнісінде бұл бизнесмендерге өзінің бизнесін көркейтуге, өнер адамдарына өзінің өнерін паш етуге барлық жағынан мүмкіндік береді. Қазір біз шетелде жүргенде қарапайым тұрғындарға, я танысқан азаматтарға біздің Қазақстанда экспо өтеді десең, бәрі таңғалады. Мә, Қазақстанда экспо өте ма деп. Шын мәнісінде осы шараны біздің Қазақстанға өткізуге мүмкіндік бергенінің өзі үлкен жетістік. Шанхайдағы көрме 5,28 шаршы шақырым аумақты алып жатты. Оны 3 ай ішінде 73 миллион адам тамашалаған екен. Уикидегі мәліметтерге қарағанда, көрмені ұйымдастырушылар 12 миллиард доллар пайда көрген. Орта бизнестің табысы шамамен 20% артқан. Шанхайдағы шараға барлығы 192 мемлекет пен 50-ге жуық ұйым қатысқан. Күн сайын жүздеген мәдени және ойын-сауық шаралары өтіп тұрған. Экспо 2010 қатысушылардың санын жөнінен, көрме қонақтары мен экспозициялардың аумағы жөнінен рекорд жасаған. Өзіңіз жаңа айтып кеткенде экспоның қадірін көбісі түсінбейді. Ой, экспоның не қажеті бар, ондай шығынның не қажеті бар деп жаңағы көп неше түрлі қате пікірлер шығып жатады. Былай қарап тұрсаңыз, ол не себептен? Өйткені халықтың ішінде жаңағындай рухтандыратындай идеология аз болғандықтан, экспоның маңыздылығын түсіндіретін жаңағы идеология жоқ болғандықтан сондай қате қағидалар бар. А мен өз ойымша жаңағы экспо деген ол бүкіл әлемге Қазақстанды паш ететін өте керемет мүмкіншілік. Өзімнің көрген нәрсемді, өзім Шанхайда оқып жүрмін, ақшта болдым, халықпен бөлісіп кішкене маңыздылығын түсіндіргім келеді. Өйткені мен сол салада өзім пайдамды тигізе аламын деп ойлаймын. Мейрамханалардың біріне түскі ас ішуге келдік.
Thank you. Тілектес, мысалы біздікілер аса әспеттеп, құрметтеп жататын финшуй деген ұғым бар ба? Дәл осы мейрамхананың ішінде финшуйдың қандай қағидаттары ескерілген? Тәжігі фангуа, емай, өнігі финшуй дегі шеде, финшуй. Қытайлар күнге жақын отырады, және арқатысында сумен байланысты еш бір зат тұрмауы тиіс. Ол сіздің энергияңызды алып қояды деген түсінік бар. Ондай заттардың көзге көрінетін жерде ілінгені абзал. Дастархан таза, әрбір зат өз орнында тұруы тиіс. Міне, біз қазір теңіз өнімдерінің сорпасын ішіп отырмыз. Мұның ішінде міне мынандай нәрселер бар. Мынау теңіз шаяны, теңіз шаянының жартысы. Мынау сирағы. Қазір мына сирағы деген кезде ауылда қой сойып отқан кезде бір сирағын ұстап отыратын еді ғой, сол сияқты. Дәм балықтың дәмі дейді ұра. Еш айырмасы жоқ. Міне, қытайлар жыбырлағанның бәрін жейді деген осы. Қазір біз Шанхай көшелерінің бірімен келе жатып, Қытайдың атақты премьер-министрі Джо Вонлайдың суретін көріп қалдық. Джо Вонлай Мао Цзэдун мемлекет басқарып тұрған кезде елдің премьер-министрі болған. Және осы кісіге қатысты бір оқыған айтып бермекшімін. Америка Құрама Штаттарына барған кезде Джо Вонлай президентпен кездеседі. Екеуі қол ұстасып амандасқаннан кейін Америка Құрама Штаттарының президенті қалтасынан бет орамалын алып шығып, қолын сүртіп, қайтадан салып қойған екен. Бұл Джо Вонлайға қатты ұнамай қалған. Сол кезде Джо Вонлай өзі де қалтасынан бет орамалын алып шығып, қолын сүртіп, жерге лақтыра салған екен. Міне осы оқиға әлі күнге дейін қытайлықтардың есінде. Біз қазір жүрген жеріміз Синтенди дейді қытайшадан, жаңа жер деп аударылады. Бұл француздар кезінде 100 жыл бұрын салған жер. Шанхайдың ең қымбат қалашықтарының біреуі. Бұл жерде өзіңіз көріп тұрғандай өте бір әдемі Еуропаның стилінде салынған ғимарат. Нағыз француздық стиль. Нағыз француздық стиль. Сол көбінесе қытайлар, осы шетелдік азаматтар осы жерге келіп демалуды ұнатады. Мысалға сол жаққа жүрсек, мына жерде бірінші коммунистический партияның жиналысы осы жерде өткен. Осы жерде ғимаратта. Бұл өте тарихи бір орталық деп айтуға болады. Мен білуімше осы жердегі үш бөлмелі пәтерлердің бағасы 2 миллион долларға дейін барады, иә? Иә, 2 миллион доллардан асуы да мүмкін. Өйткені бұл жердің жері өте қымбат. Неліктен? Шанхайда адам көп, жер аз. Сосын бұл қаланың ортасы болғаннан кейін ең қымбат район болғаннан кейін. Бұл жер ыңғайлы ғой сонда, иә? Барлығы жақын. Жақын. Көп жаңағы бизнес орталықтардың бәрі осы жерде орналасқан. Түсінікті. Міне, біз жүрген жер қазір Шанхайдың ең қымбат ауданы. Біздің сол жағалау сияқты ғой. Дұрыс айтасыз. Дәл осы ғимараттың қытайлардың тарихында қандай орын алатынын білсеңіздер ғой шіркін. Қазір мен сіздерге оны айтып беремін. 1949 жылы дәл осы ғимаратта Қытайдың ең алғаш рет коммунистік партиясы құрылған. Мао Цзэдун мына есіктен кіріп, осы бір тарихи шешімді баршаға жариялаған. Өкінішті қазір есік жабық тұр, әйтпесе ішіне бір кіріп шығуға тұрарлық ғимарат. Түнгі Шанхай керемет әдемі. Егер де сіз мұнда келіп, түнгі қаланы араламасаңыз, Шанхайда болдым деп есептемеңіз. Мұнда барлығы жергілікті тұрғындар да, әсіресе туристер, кешкісін өзеннің жағасына шығып, мынандай тамаша көріністі бір көруге асығады. Қараңыздаршы, аспандағы жұлдыздар да жерге келіп шашып жібергендей жап жарық. Біздің Шанхай қаласына саяхатымыз
осымен тәмәм. Бірақ Қытайға сапарымыз мұнымен аяқталмайды. Сиямен қаласында жүздескенше. Шанхай қаласы мен Сиаминнің ара қашықтығы 1000 шақырым. Теңіз арқылы 12 сағат жолға кетеді. Сиамин атауын қазақшаға аударғанда төменгі порт деген мағынаны білдіреді. Менің ту сыртыма қараңыздаршы. Биік-биік, зәулім үйлер, ғимараттар. Қытайдың қай қаласына бармасаңыз да осылай. Бұл демек елдің дамуының бір көрсеткіші деуге болады. Ал енді Сиамен қаласы Қытайдың экологиялық жағынан ең таза шаһар болып есептеледі. Қазір біз қаланың ішін аралап көрдік. Шынымен де ауасы өте таза. Пальма өсіп тұр. Ал мен Шанхайда жүрген кезде бірде бір пальманы байқамаған. Күллі мәдениетте, білімде, ғылымда бәрі шығыстан шықты. Оның ішінде Қытайдан шықты. Қытайлықтар ешкімге жоғарыдан қарамайды. Қытайлықтарға басқа Қытайды қазір жоғарыдан қарамайды. Өйткені Қытай уже дәлелдеді ұлы халық екен. Оның қолын, Қытайлықтардың қолынан бәрі келеді. Қазір күллі Европа мен күллі дүниежүзін көп заттармен асыра бастан Қытай деп айтуға болады. Сиамин қаласына Мин әулетінің сіңген еңбегі зор. Генерал Чоу Жапон басқыншыларына қарсы қорған салып, қаланы аман сақтап қалуды көздейді. Және ол жоспары жүзеге асады. Қазір біздің сапарлатып жүргенімізге 2 айдан асты. Шынымен айтсақ, үйге қайтқымыз келіп жатыр. Міне, Сиамин қаласында бәйтерекке ұқсайтын бір ғимарат бар екен. Соны көрген кезде Астанаға деген сағынышым оянып, әлгі қазақта мақал бар ғой, туған елде ел болмас, туған жерде жер болмас деп. Шынымен жырақта жүрген кезде, сыртта жүрген кезде өз еліңнің қадірін, бізге берілген мүмкіндікті, соның бәрін жіті түсінесің. Көбінесе мынау сыртта оқып жатқан болашақтықтар туралы сыни пікірлер айтып жатады ғой. Ертең олар жаңағы өз елінен алыстап кетеді, сол елде қалып қояды деп. Олай емес екен. Шынымен олар керісінше сыртта жүрген кезде бәріне салыстырмалы түрде қарайды, ой қорытады. Шынымен біздің елімізде әрқайсымызға берілген мүмкіндік, біздегі еркіндік. Тіпті мен Жапонияда байқығаным, мысалы Жапония ең алдыңғы қатарлы ел деп жатады ғой. Біз көшеде жүрген кезде Wi-Fi таба алмадық. Бір қызық айтайын. Жапониядан гөрі біздің елімізде Қазақстанда интернет анағұрлым тезірек жұмыс істейді. Міне, осындай салыстырмалы жайттар өте көп. Сиамин теңіздің жағасында орналасқаннан кейін негізгі табыс көзі балық шаруашылығы болып табылады. Сондай ақ су астындағы жақұт сату саудасы да осы өңірде пайда келетін кірістің бірі. Көрдіңіздер ғой, халық тура теңіздің жағасында жерге жайып жіберіп сауда жасап жатыр. Мынандай теңіздің түбінен жақұттарды теріп алады да, міне осындай моншақтар сырға жасап күнін көреді. Жалпы Қытайда бір ескеретін нәрсе? Аха. How much? Люсы. Люсы? Люсы. How much? Люсы. Қытайлықтардың көбісі ағылшынша түсінбейді. А, біреуі? А, біреуі не бәрі 60 юан тұрады. 60 юан дегеніміз біздің ақшаға шаққанда бір 1000 теңгенің ар жақ бер жағы, ойлаңызшы. Мынандайды мысал біздің Қазақстанда кемінде 10 000 теңгеге сатып аласыз, ал мында 1000 теңге. Керемет. Аха. А.
түсірем дейді. Тағы да 5 юань түсірем дейді. Көрдіңіз бе? Саудаласаңыз. Жалпы бұлар шетелдіктерге 2-3 есе қымбатқа сатады. Сондықтан Қытайда сауда жасағанда қасыңызда жергілікті бір Қытайды алып жүргеніңіз жөн болады. Саудаңыз сәтті болсын, базарлы болсын. Бүгінгі таңда әлемде ең бірінші орынға қойылып отырған нәрсе ол адами капитал. Яғни сіз қазір Америка Құрама Штаттарына барсаңыз, Еуропаға барсаңыз да, әлемнің маңдай алды деген ең керемет университеттерінде Қытайдың студенттері қаптап білім алып жүр. Осыдан 60-70 жыл бұрын Қытай әлемдегі ең мешеу елдердің бірі болатын. Еуропалықтар сол кезде Қытай десе мұрнын шүйіріп аспанға қарайтын еді. Халқымыз айтады ғой, 50 жылда ел жаңа, ал 100 жылда қазан жаңа деп. 50-ші жылға дейін Шығыс Азияның мешелі атанып келген Қытай бүгінгі таңда адам айтқысыз жетістіктерге жетті. Міне біз бүгін Сиамен қаласындамыз. Қараңыздаршы, қандай ғимараттар, қандай инфрақұрылым. Шын айту керек, бізде осы аз ғана уақыттың ішінде 50 дамыған елдің қатарына кірдік. Енді тезірек 30 елдің қатарына кірсек қош еркін. Сол күнді асыға күтеміз. Қытайдың жолын бізге берсін. Қытай еліндегі саяхат осымен аяқталды. Лайнердің тізгіншілері кеме бағытын тағы бір елге бұрды. Ал ол туралы келесі бағдарламада айтамыз.